Еба, еба, жаман күн ысып кетті ғой. Айбай, күн жаман ысып кетті ғой. Кеше ғана қыс мезгілінде қалайша күн ысып кетті өте қатты. Кеше ғана салып салқын еді, қазір вообще күн ысып кетті ғой, ё-моё. Айбай, мына кузницаның іші вообще ысып жатыр. Еба, бар, тездетіп сындырып келейінші. Айбай, іші ыстық қой жаман. Сындырып тастайыншы вообще. Терезе ауа кірсін вообще, мына іші жаман ыстық. Ё-моё, мына отыра тұрайықшы. Айбай, су ішіп алайықшы. Ана суының өзі вообще қазір тығылып кеткен ғой, бағана мұп-мұздай еді. Мороженое. Нан бар ғой ше. Сап тұра берсінші ішінде. Так, все, нан құйып алайық, кола құйып алайықшы. Так, вот. Мынаның өзі біраз ысып кеткен. Ше. Мә, машина есігін ашып қойдым енді. Мынаны, айбай. До того шөп, мына жердің өзі сарғайып кеткен ғой, шөптердің өзі. Ема, ана іші сәл ауа кірген ба? Отыра тұрайықшы. Жап есікті. Кондёр бар, құдайға шүкір, мына ішінде. Бірақ кондёрдің өзі ысытамай жатыр, ё-моё. Төбені де ашып қойғам. Ема, вообще көмектеспей жатыр ғой. Ютуб қауысы не болып жатыр, ютуб қауысы? Ой, есігі ашық қой мынаның. Еба, сәл-сәл ғана салқындау екен. Кондёр көп қой, айтпақшы, кондёр көп қой мына жақта. Ема. Еба. Кондёр істеп тұр ма өзі? Еба, кондёр істемей қалған ғой біреуі де. Еба, күн жаман ыстық қой мына жақта. Еба. Қанша градус өзі? Так. Еба, 47 градус дейді ғой. Ё-моё. Қалай шыдайды мынаған? Шыдай алмайсың ғой вообще. Еба. Күн жаман ыстық қой, жителдер қайда жүр өзі? Ол мына жақта бәрі үйінде отыр ғой, мына церковьтің іші салқындау шығар, тастан істеген ғой. Е, житель, кірсем бола ма? Кіре бер. Еба, так, кіре тұрайыншы, іші, мә, мына іші салқындау ғой сәл. Еба, дала жаман ыстық қой. 47 градус қой, білесің ба, еба. Е, иә, қойшы, жаман 47 градус қой. Мә, тас. Тас суық болып жатыр, еба, кайф. Еба, жаман ғой дала. До того грядкада су да жоқ қой. Е, иә, вообще грядкада су жоқ вообще. Я, су тарылып кеткен ғой вообще-то бүгін күннің ыстығынан. Иә, еба, дала жаман ыстық қой. Рахмет, житель. Е, оқыршы, оқыршы, отыра берсең болмаса. Е, болды, болды, рахмет. Еба, дала жаман ыстық қой мына мэрдің үйде. Еба, мэр жоқ қой үйінде. Еба, мэр жоқ қой мына өзінің үйінде. Мына мэрдің үйі біраз салқындау екен ше. Еба, мэр жоқ үйінде. Ол күннің ыстығына шыдай алмай кетіп қалды ау. Еба, күн жаман ыстық қой мына. Су тартылып кеткен грядканың өзі, еба. Не болып жатыр мына грядка? Еба, мына не болып мына үйі? Мынаның үйі что-то подозрительный ше вообще. Білмеймін, что-то ұзақ уақыт болды осылай жүреді өзімен өзі. Түсініксіз болып, что-то мына бір нәрсе бүлдірейін деп жүрген житель. Еба, күн ыстық қой, барып магазинге барып бір мұздай кола ма бір нәрсе бар ма екен, а? Так. Е, че там, житель? Компьютеріңді өшіріп қойсай, адамнан қараң қарасаң да әйтеуір ноутбук ойнап отырасың. Е, че там, че там? Иә, кел, не болды? Ей, иә, мынау су мұздай су бар ма? Е, свет өшіп қалды ғой, білесің ба, содан мұздай дала жылып кетті біраз ше. Бірақ қазір алуға болады, қазір өшті ғой свет те. Епа, қазір өшті ма? Бәсе, кондёрлар істемей тұр. Мына жақта не бар? Ноут бар екен, не бар? Уно бар екен. Уно ойнаймыз ба десең, иә? Сәбіз, огурец, огурцы бар екен. О, мынау очки ма? Очки мынау. Жаңа жылға. О, міне су ғой. Так, епа. Менде ақша Каспиймен ғой, епа. Вообще, мына атыма ақша шығаратын. Епа, вообще, күн бүгін мынадан өзінде де күн ыстық болады деп көрсетіп тұр, епа. Су. Ақша жоқ қой менде, наличка. Епа. Житель негізі вообще қазір қыс айы емес па? Неғып күн жаман ысып кетті? Е, соны өзім де білмеймін ше, негізі ше, мен де қатты ыстықтап жатырмын да. Төбем тас қой менің, магазиннің асты төбесі ше. Соған енді бұл жақ сәл суықтау болып тұр. Ей, иә, бұл кузницада просто ше. Кузницада негізі тастан құралған ғой, ағаш нелерден ше. Бірақ неде ода лава бар да, лава жаман ысытады, алып тастайын десем ше. Тағы суып, одан кейін барып болмай қала ма деп тұрмын да, мен кеттім, в общем. Ба, не болып кетті өзі? Че там, житель мынау вообще үйінен шықпайды. Мына житель жақ жүр, неге түсіп далада ше? Ба. Мен неғым бар еді ғой, мына ютубер комнатасы, в общем. Айтпақшы, бұл жақ жер болғандықтан ыстық болады ғой. То есть жердің асты болғандықтан подвал суық болды. Мә, мына жақ біраз суықтау екен, осы жақта компьютер ойнай тұрайыншы. Айтпақшы, свет өшіп қалған екен ғой, иә. Мә, мына жерде де все. Все. Ух, еба. Күннің ысында шашты немечі негізі. Құдайға шүкір, әйтеуір грядканы бүгін мен тазалайтын күнім емес, бүгін басқа жителдікі. Ол бір қалаға кетіп қалған көлбок. Мен әйтеуір отыра тұрайыншы, басып кетті жаман ше. Это видео түсіріп алайыншы мен онда, иә. Все, бәріңе сәлем, достар. В общем, бізде осындай күн жаман ыстық болып жатыр. Бізде енді қазір қыс айы болғанымен де, достар, епа, жаман күн ысып жатыр мына жақта ше, епа. Шыққым келмей, жұмыс істегім келмейді ғой мына жақта тата ғой ше, достар. Мә, қай, достар, в общем, бірінші рет болып тұр ғой, еще градус ондай неміз бар ғой. 47 ғой, епа. Мына сок. Әйтеуір мына жақта сок қойып алдым өзіме. Мороженое қойып алдым. Мороженое уже мынаны еріп кетті уже. Мына сок сәл-сәл ғана мұздай енді. Осыны аялдап не қылып отырмын. Кола, кола, спрайт, фанта дегендер бар. Просто мынада ше. Мында құйып алайықшы. Все. Күшті мынада ше. Ой, ба, менде креатив бар ғой айтпақшы. Мен өз бөлмемді өшім не болып кеткенін де білмеймін ше. Мына күннің вообще, мына күннің ыстығынан вообще құтыла алмайсың ше, ема. Күн жаман ыстық қой. Нә, чё-то. Админге айтып, чё-то Максқа айтып. Админге жаңбыр жаудыртам ау. Менде номер бар ғой оның. Не, сөйтіп істей салайын ба? Қанша теңге сұраса да бере салайықшы. Мә, жаман. Максқа звондайыншы мен онда. Так, номер, аха. Алло, Макс. Не, Майнкрафтта бар ғой. Күн жаман ысып кетті ғой, неғып? Вообще шыдай алмай жатырық біз мына жақта вообще ше. Қойшы. Ба. Ой. Сен ше админсің ғой, ауылымда ше, мына номер он үшінші ауыл білесің ғой. Соған ше жаңбыр жаудыршы, ема жаман ысып кетті мына жақ бар ғой. Жителдер ешқайсысы шыдай алмай жатыр вообще. Жаудыратасың ба қазір? Қанша минут, секунд, сағат, қанша күту керек? Күтеміз. Жарты сағат. Все, все, болды. Хотя бы бір сағатқа болсын жаудыртып берші. Жаман ысып кеттік, не бар ғой. Қанша теңге сұрасаң да берем. Болды ма, тегін ба? Все, болды. Так. Достар, в общем, мен Максқа звондадым да, админге, в общем, енді оны не қылып тастадым, жаңбыр жаусыншы деп айттым. Енді жаңбыр жарты сағаттан кейін жаудырады деді ғой. Ема, мен отыра тұрайыншы, че то жительдер шығып жатыр ғой, жай жай салқындап бастады ау. Макс жаңбыр жаудырайын деп жатыр ау. Жаудырса, күшті болатын. Жительдерге айтып қояйын. Ей, житель, в общем, қазір менің атымнан сендерге бар ғой, жаңбыр жаудыртам. Е, алдамашы, Саян. Ой, мыналар да сенбейді ғой өзінше. Мен онда отыра тұрайыншы. Так. Ох. Так, ибай, жаңбыр жауып жатыр. Ема. Кайф, жаңбыр жауып жатыр. Ю. Макс, рахмет, в общем, еба. Жаңбыр бір салқындап қалдық қой. Жительдер, шықсаңдаршы, житель. Қалай, кайф па? Еба, Саян, да сен қалай істедің? Админге айттым ба, мә? Күшті болды ғой, как раз ысықтап кеткен едікші. Е, оғаш жоқ, оғаш жоқ. Иә, мен звондадым ғой, админге звондадым, Максқа. Еба. Достар, өйстіп, в общем, бір салқындап қалғансың ғой, мә. Су да жоқ қой, ә. Бақшы. Мына құдықта су бар ма еді? Мен көрген жоқпын бұда ше. Ой, бұл ана төменде ғана бар екен ғой. В общем, осылай жаңбыр жауды, достар, менде. Осылай бүгінгі видеода мен кішігірім ғана видео түсіріп тастадым, достар, в общем. Видеоны аяқтайықшы осындай кайф жерде. Ал, достар, в общем, мен бүгін видеоны аяқтайтын боламын. Бізде, в общем, күн жаман ысып кетті. Соңында Максқа звондап, админге жаңбыр жаудырттым, әрине дегенде бар ғой, достар. Осымен, достар, в общем, сіздерге видео ұнаса, лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мен, Саян Икс. Барлықтарыңызға давайте.